Кейін Қазақстан Республикасы парламенті Сенатының спикері Дариға Назарбаева облыста қоғамдық кеңес мүшелерімен кездесті. Азаматтық институт халықпен билік арасындағы байланысты нығайтып, күрмеулі мәселелердің шешілуіне зор ықпал етіп келеді. Жиында қоғам белсенділері тұрғындарды мазалаған сауалдарды талқылап, ұсыныс пікірлерін білдірді. Облыстық азаматтық институтқа 31 қоғам белсендісі шақыртылған, оның 87% коммерциялық емес ұйым өкілдері. Кеңес жанынан 4 комиссия құрылған. Ашық алаңда биыл 80 нормативтік құқықтық актілердің жобасы қаралып, 76-сы мақұлданған. Құзырлы органдарға 12 ұсыным жолданды. Қазір жауапты департаментпен бірлесе мемлекеттік мекемелердің қызмет сапасына мониторинг жүргізілуде. Сенат төрағасы Дариға Назарбаева азаматтық институттың қоғамдағы рөлі мен маңызына тоқталды. Сондай-ақ жергілікті қоғам белсенділерінің ортақ жұмысын саралап, оң бағасын берді. Облыстық қоғамдық кеңес төрағасы тиісті заңнамаға енгізілген өзгерістер мен толықтыруларға қатысты пікір білдірді. Жаңа құжатта жергілікті деңгейдегі азаматтық институттар құрамын атқарушы орган бекітетіні жазылған. Ербол Салықов бұл маңызды міндетті бұрынғыдай өкілетті орган құзырына қалдыруды ұсынды. Әрі қоғамдық кеңестерді жоспарлы қаржымен қамтамасыз ету қажеттігін сөз етті. Сонымен қатар заңның бірінші бабының екінші тармағында қоғамдық кеңестегі азаматтық қоғам өкілдерінің санын оның мүшелерінің жалпы санының кемінде 3-2-сін құрауға тиісті азалар. Осы талапта қызу талқыға түсіп азаматтық альянс өкілдері тарапынан 100% қоғам үкіметтік емес ұйымдардың мүшелерінің болуы керек деген жаңа ұсыныстар айтылады. Енді бұл норма бұрынғысынша қалып құрамда қоғамдық кеңестердің құрамында мемлекеттік органдардың болғаны дұрыс деп есептейміз. Пікірталас болған, әсіресе жаңағы сіздің көтеріп отырған мәселелер штат бойынша енді бөлек қаражат бөлеміз ба бөлмейміз ба, осы қоғамдық кеңесті кім қолдайды, жаңағы материалдық жағынан дегендей сондай қалай әңгіме болған мәслихат қолдап отырады, мәслихаттың жаңағы аппараты қолданыс көрсетеді, өзінің жаңағы бюджетінен қоғамдық кеңестердің жұмыстарын атқару үшін жаңағы өзінің бюджетінен қарастырады. Ал кәсіпкер Бақытжан Нұрбаев бизнес саласындағы әкімшілік кедергілерді азайтуды сұрады. Ең алдымен шағын және орта кәсіптің аражігін заң жүзінде нақты айқындап, салық мөлшерін қайта қарау керектігін жеткізді. Мәселен, біз өндіріс ошағымыздан құрылыс материалдарын шығарамыз. Жаз мезгілінде тауарға сұраныс артады, ал жұмыстың көбеюі қосымша еңбек күшін талап етеді. Дегенмен біз тағы мамандарды жұмысқа алатын болсақ, кәсіпорынды ірі бизнес қатарына жатқызады. Сәйкесінше салық көлемі де ұлғаяды. Біз жаз мезгілінде мол табысқа кенелгенімізбен қыста тапсырыс күрт азаяды. Сондықтан бұл бізге тиімсіз. Бизнес саласындағы әкімшілік кедергілерді кері талқылап, нақты шешімдер қабылдау керек деп ойлаймын. Сенат спикері бұл мәселені шешу жұмыстары қазірдің өзінде қолға алынғанын айтты. Бұған қоса мемлекеттік сатып алу туралы заңнама жетілдіріледі. Жиында қариялар мен мүгедектерге көмек көрсету жайы да талқыланды. Дариға Назарбаева жуырда ардагерлер туралы заң қабылданатынын атап өтті. Елімізде екінші дүниежүзілік соғыспен қатар ауған соғысының майдангерлері бар. Сол себепті оларға көрсетілетін қолдаулардың барлығын бір заңға топтастыру көзделген. Қазір жаңа заңнаманы құрастыру жұмыстары басталып кетті. Ардагерлер туралы заң дайындауға кірістік. Соғыс және әскери қақтығысқа қатысқан ардагерлердің тізімі жасақталу үстінде. Оларға көрсетілетін көмектер енді арнайы заңда айқын көрсетіледі. Ардагерлерді тек мерекеде ғана емес, әрдайым құрмет тұтуымыз қажет. Жаңа заң кемшін тұстарды оңтайландыруға зор септігін тигізеді. Жиын соңында сенат төрағасы қоғам өкілдерін билік пен бұқара арасындағы байланысты одан әрі нығайтуға, алда уақытта жас кәсіпкерлерге қол ұшын созуға шақырды. Еркебасы Мадияров, Тарас Қажымов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.